Керуен халықаралық жорығына қатысушы қазақстанды хабаршылар ұзақ сапардың 3-2 бөлігін артқа тастап Румынияға келіп жетті. Бухаресте олар біздің дипломаттармен, Шығыс Еуропадағы қазақстандық компания қызметкерлерімен және румын журналистермен кездесті. Мота шабандоздар еліміздегі ірі халықаралық жобалар G-Global және Экспо 2017 көрмесімен таныстырды. Румындар 12 000 шақырым жолды жүріп өткен қазақстандық саяхатшылардың ерлігіне тәнті болды. Ал жерлестеріміз оларды Астанада 2017 жылы өтетін дүниежүзілік көрмені тамашалауға шақырды. Румыниядан соң шабандоздар Болгария және Түркияға барады. Естеріңізге сала кетейік, олар елордаға шілденің 6-сында, Астананың туған күнінде қайтып оралуды жоспарлаған болатын.